Қырда жаңалықтарға келсек, Астанада өтіп жатқан халықаралық теннис турнирінің әйелдер арасындағы финалдық ойындары аяқталды. Жұптық сында украиналық теннисшілерді тізе бүктірген Оксана Калашникова мен Марта Сироткина жұбы жеңімпаз атанды. Ал жекелеген сында ақтық бәсекеде ресейлік Марта Сироткина мен португалиялық Мария Кохлер кездесті. Тартысты өткен ойында португалиялық спортшы басым түсіп чемпион атанды. Ерлер арасында жекелей сында ширек финал ойындары өтті. Чехиялық қарсыласын жеңген түркиялық Марсель Илхам жарысты жалғастыруға мүмкіндік алды. Ал украиналық теннисшімен кездескен австралиялық Брайден Клейн жартылай финалға жолдама алды. Естеріңізге сала кетейік, жарыс қорытындысы 30 шілдеде белгілі болады. Мен бұл турнирге бірінші рет қатысуым емес. Астанадағы бәсеке жыл сайын жоғарғы деңгейде ұйымдастырылып жүр. Бұл Қазақстандағы теннистің жақсы дамып келе жатқанын көрсетеді.